Сәлем, құрметті көрермен, сізбен бірге Азы кезе тарнасы. Бұл видеода мен сізге ағылшын тілін қалай үйренуге болады, сол жөнінде айтатын боламын. Ол үшін мен сізге екі әдісті айтқым келеді. Сол екі әдіс сіздің ағылшын тілін дамытуыңызға көптеген көмегін тигізеді. Бірінші әдіс, ол ұялы телефонға осы приложение жүктеп алыңыз. Бұл басқа приложениелерден қарағанда өте керемет. Яғни бұл приложение арқылы сіз көптеген сөздерді үйренетін боласыз. Мында қарайтын болсақ, 1000 тегін сөз бар да. Яғни ешқандай да бұл дейтін төлемейсіз, және де 64 сабақ. Сосын аудио жұмыспен де жұмыс жасауға, яғни ағылшын тілінде дыбыстап отырады, ал сіз соны сурет бойынша тауып отырасыз. Және де ғаламторға қосылып қажет емес дейді мына жерде. Және де керемет суреттер дейді. Енді ол керемет суреттер маңызды емес шығар. Және де бұл сабақтардың барлығы міне көріп тұрғаныңыздай тегін дейді. Былай жалпы қарасаңыз өте керемет, қызықты. Осылай қарай бересіз, яғни соны орната алыңыз. Менің ұялы телефонымда бар оны. Ұялы телефонымды көрсетейін деген момен, бірақ та мен түсіре алмадым, сондықтан да сізге ұсынып отырмын. Екінші әдіс дегенім, ол дейтін компьютерге арналған. Ол үшін сізде Google Chrome болу керек, менікіндей. Сол Google Chrome-ға осы приложениені жүктеп аласыз. Яғни дәл соны. Яғни осы приложение арқылы мен дейтін функциясын көрсетемін. Екеуінің функциясы бар дей. Міне орнатылып жатыр. Екеуінде сілтемесі осы видеоның астында. Егер сізде ұялы телефоныңыз жақсы болса, онда приложение жүктеп аласыз. А егер ноутбукпен көп жұмыс жасайтын болсаңыз, онда ноутбукты жүктеп аласыз. Кішкене күте тұрасыз, содан кейін бастаймыз. Яғни міне добавлен дейді, орнатылды. Сосын мына өзінің значогына барамыз. Соны басқан кезде міне ашылады. Жалпы мына жерде кезеңіңіз көрініп тұрады, нешінші кезеңдегі келе жатырсыз, және де қанша ұпай жинадыңыз, сол көрініп тұрады. Міне жаңа айтып өткендегідей, учить, слушать, писать дейді. Яғни мында жазу арқылы білесіз, мында тыңдау арқылы, мында оқу арқылы. Енді біріншісінен бастайық. Міне көрттіңіздер, но малина, да? Мынан ағылшынын табамыз. Малина бізде raspberry. Raspberry. Өзіңіз тіліңізді жаттықтырасыз, және де дыбыс есту қабілетіңізді жаттықтырасыз. Виноград, grape. Так, яблоко, apple. Яғни осылай жаттықтырыңыз, өте керемет приложение, яғни мынаны айтып отырмын. Және де өте керемет ыңғайлы сайт. Е, құрметті көрермен, сізбен бірге болған Азы кезе тарнасы. Келесі видеода жүздескенше.